Йоу, достар, барлықтарына сәлем, сендермен мен бүгін Елдармын. Бүгін біз Roblox ойнайтын боламыз. Игра кальмара атты ойын. Кеттік ал. Катана дейді. Неме дейді? Төбелесу керек мына жерде. Выжить, чтобы выиграть, вы должны устранить всех других игроков или быть живым, когда исчезнет таймер дейді. Короче, мені өлтіріп тастамау керек қой деймін. Осталось 30 человек дейді, қараңдар. Опа. Қылышты жаңа ала алмай, көрдіңдер ме, достар, өйткені барлығы мен қылышты алған бетте де алған болсам да, қылышты алған болсам да, ол ақшамен болған ғой деймін, в общем, қараңдар. Ай, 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 тыныш, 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 қазір мені өлтіріп тастайды, достар, қараңдар. Жизнь тола ма өзі? Тол, давай, толшы. Толып жатыр ғой деймін, походу, достар, қараңдар, ә. Маған бұл ойын өте қызықты болып кетті, честно айтсам, емес пе? Уже сериалға уже кәдімгідей кіріп кеткенмін ғой мен. Қараңдар, қараңдар, мен өлтіріп тастағысы келіп жатыр. Кішкене алысқа қашайық, достар, қараңдар. Кішкене алысқа. Артымнан жүгіріп, мына скорость қалай, қараңдар. Скорость быт шыт қой мынаның жылдамдығы. Мен кішкене осылай қашып жүрейін, пока жизнь толтырып алайын, бәрі бір-бірін өлтіріп алсын. Сосын барып мен шығамын. Сериалды көрген болсаңдар, достар, түсінетін шығарсыңдар примерно қалай басталады. Өйткені анау ұйықтайды ғой, ұйықтаған уақытта отбой болғанда потасовка болады ше, короче, төбелеседі бір-бірімен специально, чтобы адам азаю үшін. И в общем сондай ойын болып отыр менің түсінігім бойынша қазір. Да, 20 адам қалды дейді. Бесплатный подарок беріп жатыр, қазір тез тез алып алайын. Мені өлтіріп тастамағанша ән келе жатыр. Мен мынаны өлтіре аламын ғой. Ай, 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 қайдасың, қайдасың? Игра окончена. Все, да? А, төбелесе алмаймыз уж. Игра начнется через 9 секунд дейді. Плюс 1 выиграете дейді. Наличными 10. Ну, нормально. Бірінші этапты, короче, достар, тірі қалдық, былайша айтқанда. А, арқан тартысу. Аха. Да десем, ақша төлейді еткізетін шығар, иә? Айттым ғой. Короче, арқан тартысу екінші ойын, достар, қараңдар. Сериалда қандай болып отыр ғой, кәдімгідей, қараңдар. Пуль. Оп. А қалай тарту керек? Мәссаған. Оп. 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 Мә, мен түсінбей жатырмын. Пульді басу керек пе? А, ойбай. Оп. Оп. А, все, все. В общем, максимально жасылға попадать ету керек қой деймін. Біз от келе жатырық, пока маған непонятно, но біздің число көбірек, аналар ұтылып жатқан сияқты, сарылар, біз жасылдар вроде бы ұтып жатырық. Или қалай? Ну, в общем, продолжаем играть, достар. Былайша айтқанда. Победа. Ей, айттым ғой, ұттық біз. Зеленая команда выиграла дейді. Құттықтаймын бәрін, достар. Достар деген аналарды айтамын. Бір командадамыз ғой бәріміз. Үшінші ойын басталады қазір, достар, қараңдар. Бесплатный подарка беріп жатыр, тез тез алып алайық. Не береді екен? 20 денег дейді. 20 ақша берді, в общем, достар. Экстра неме дейді? Выберите и угадайте, чтобы собрать шарики у вашего противника. Игроки, у которых закончились шарики, будут устранены. В общем, сериалды көрген болсаңдар, достар, каждый адамға он шариктен береді. Қазір түсініп алайын мен, достар, қараңдар. Видите количество шариков? Давай, чет, не чет, не чет, давай. Короче, он мәссаған. Странный. Даже. Yes. А, жоқ. А, ұттым бәсім мен. Қараңдар, в общем, достар. Давай, үшеу берейін. Міне, достар. О, странный, давай. О, ұттым ғой. Ұтып кеткен, достар, қараңдар. Әлі 83, 80 секунд бар, в общем, былайша айтқанда. И ол секунд өтпей тұрғанша мен, достар, сендерге былай түсіндіріп кетейін. Бұл ойында әр адам, мысалы, қараңдар, неше адам? Сериалда 38 адам болады. 38 адамды, в общем, екіге бөліп тастайды, вроде, қателеспесем. И противниктерін, короче, каждый адамда 10-10 шариктен болады. И сол шарикті сен бәрін, 10 шариктің бәрін өзіне алып алуың керексің. И сен солай ұтасың. А если сенде қалмаса, все, сен ұтыласың. И, в общем, каким-то образом мен ана баланы, ну, жаңағы, без шанс ұтып кеттім, прикиньте. Түсінбедім мен қалай, но либо я фартовый, либо я везунчик, білмеймін қалай екен. Ну, зато выиграл. Молодец. Ильдар красавчик деп өз өзіме мақтап қояйын. Сразу моментально өтіп кеткенсің ғой. Я король. Слишком сильно ойнап кеттім бе деймін, ә, өзіме көп алып қойдым, иә. Как думаете? Менде пока қара екі победа дейді менде. Мынау неме, ақшамен ба бәрі? Қазір көрейік. Глаза, шапки дейді. Купить. А, менде тиын бар ма, не? О, а чё мынау немене, кастрюль ма? Мен ақшам тұрған жері қайда, оны қайдан көруге болады? А, міне, денежные средства. Ойын бітті арада, достар. Бумажная шляпа, костюм. Костюмға уже ақша көп керек, 100 доллардан. А менде жетпейді. Опа, жасыл зонаға тез тез жүгір, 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 жүгір. Мен еще 25-ші игрок екенмін, достар, қараңдар. Опа-на. Дойдите до другой стороны через стеклянный мост. На каждом шагу есть две плитки, и только одна из них достаточно прочная, чтобы внести вас, дейді. В общем, достар, 26 игрок қалды дейді. А, итеріп тастамаса екен мені, главный деп тұрмын ше сол. И каким-то образом біреу жүре беру керек алдыға. Тірі қалу үшін. Ана киноны көрген шығарсыңдар, иә? Бір бірін специально итеріп, чтобы алдыға, ну, тірі қалсын деп. Анау ашылсын деп. О, красавчик, о. Ақырын, түш, түш, құлап кетпеші, только құлап кетпеші. О. Нормально, қараңдар. Ана как будто біліп тұрған сияқты. Ана кинода бір последний төрт адам қалған кезде, ана төртінші бір кореец, андай стеклянный мастер ше, в общем, 30 жыл бойы, иә, 30 жыл бойы, о, ашып берді, красавчик, молодец. В общем, 30 жыл бойы өзінің стажы бар екен, мынандай стекло, ну, фабрика, заводта қатысқан, в общем, и может отличить, короче, енді өтірік шыны мен шын шыныны ажырата алады екен. И солай бір бес алты стеклоға, в общем, шыныға тартты алдыға. И, в общем, соңында свет өшіп тастайды. Есімде қалған айтып жатырмын, достар. Соңында свет өшіп тастайды. Ана жаңағы кім, ведущий өшіп тастайды специально, чтобы от кетпесін деп, енді қызықсыз болып кетпесін деп. И сосын анау главный геройда стекло болады, жаңағы шарик ше, жаңа ойнадық қой оның алдында ойында, сондай шарик болады, сонымен тексереді. И екінші шыныға тоже тексеру керек қой енді, екеуінің дауысын ажырату үшін, қайсысы шын, қайсысы өтірік екенін. И, в общем, екінші шарик қалмай қалады да, ананы итеріп жібереді жаңағыны, мастер ана 30 жыл бойы. И, в общем, солай өліп қалады да, ана үшеуі тірі қалады, былайша айтқанда. Көрген болсаңдар. А, избегайте области за линией дейді. Мә, анау қайсысы, қалай еді мынау, ұмытып қалдым мен. А, короче, сөйлеседі. А, все, все. А, қызылға шығып кетпеу керек, достар, қараңдар маған. Ай, ай, ай. Өлтіреді мынау мені, өлтіреді, өлтіреді. Максимально, в общем, орта жақта жүру керек, қараңдар, достар. Кішкене жизнь толтырып алайын. Тиіспе, тиіспе, пока ешкім тиіспей, тұра тұр, тұра тұр. 23 адам қалды. Мені санамағанда 20 адам пока. 19. Бір минут бар әлі. Потасовка бітпегенше. Мен де ұрып көрейін енді бір нәрсе алдырып. Ух ты ж. Мә, мә, саған керек болсын. Мә, мә, мә. Мә, лысый башка. Ананы ұрам деп мен өз өзім таяқ жеп қалмасам болды, главное. Қалай мынаған жизнь кетпейді, мен вроде тигізіп жатырмын оған. Ай, тыныш, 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 тыныш. 30 секунд бар әлі. 36 деген, то есть. Мына қызды шығарып жіберейін ба? Шығара алмасам, если мен қазір итеріп жүрсе ана қызыл линияға, все, мен мне хана. В общем, достар, қызықты болып жатыр максимально. Сендерден сұрағым, достар, лайк, подписка, комментарий, дискорд каналға тіркеліп қойыңдар. Осылай бірге ойнайтын боламыз, достар. Вроде бы маған қызық. Если хотите, кеттік. Смело бірге ойнаймыз. Нормально. 8 секунд қалды. И, в общем, мені санамағанда пока 9 адам тірі. Енді дальше ойын жалғасам екен или бітті ме осымен? Нормально. Менің номерім 17 пока что. Все? А, жоқ, тосыңдар, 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 тосыңдар. Жасылға шейін барайық. Мынау жаңағы ешкім болмап еді ғой, бәрі өліп қалып еді ғой. О, мынау не ғой? Қызыл, қалайда, жасыл мен қызыл цвет, в общем. Да, енді мына жерден опасен, былайша айтқанда, қиын. Так что максимально осторожно, в общем, абайлап жүру керек. Зеленый цвет. Красный цвет. Тыныш, тыныш. Мен последний келе жатырмын пока. Тыныш, тыныш, тыныш. Оп. Ей, мен қозғалып тұрған жоқпын ғой. Бля, қазір мен өлтіріп тастамаса болды, достар. Нормально. Тыныш, оп. Мен қозғалып тұрмын ше, неге бірақ мені атпай жатыр? Или мен қатты қауып жатырмын мен? Ой. Міне, менің қасымда тұрған қыз да тоже қозғалып тұр. Қараңдар. Ой. Атып тастап отыр, қараңдар, қараңдар, қараңдар. Ой, тыныш, тыныш, ана қыз жүгіріп кетті алдыға. Ешкім өлген жоқ, ә? Тірі ма бәрі пока? Ой. Красный цвет, достар, красный цвет. Тыныш, тыныш, тыныш. Жете аламын ба екен? Ух. Қазір если мен оған қарамай жүгіріп кеткенде, достар, мені өлтіріп тастаушы еді, наверное. Все, достар. 5-ші победамен құттықтап қойыңдар, достар, мені. Зато костюм сатып аламын, қараңдар. Подсолнухи, токсичный череп, смешат, утка, фиолетовый, зеленый, бәрі 100 доллардан да, вип костюм дейді. Достар, в общем, мен қараңдар. Бүйтем, қазір 200 долларға шейін жинап көремін енді, жиналынса. И сол уақытқа дейін блин, бірақ қалай? Бесплатный подарка берген кезде ақша жиналатын шығар енді. 80 доллар керек маған, пока ана виптің костюм сатып аламын, қап қара джентльмен болып жүремін, достар, көресіңдер. Если оған дейін нетсе. Остановите указатель, пока он находится на зелени, чтобы сломать соты. У вас есть... Мынау қайсы қай ойын еді мына, достар, ұмытып қалып тұрмын. Мәссаған. А! Ой. Оп. Оп. А, печенька ғой анау. Печенька, все, все, достар, түсіндім. Печенье анау. Максимально, короче, мынау жасыл тұр ғой. Соның ортасына шейін апару керек. Түсінігім бойынша. Пока сложность легкий дейді, қараңдар, достар. Уф. Печенькам вроде мен дұрыс шықты. Бәрі өліп жатыр, қараңдар, достар, қалай тез тез. Соншалықты қиын ба не оларға түскен? Менікі әйтеуір маған оңай түсті, қараңдар. Олардың кейбіреулерінде үш бұрыш, менікі дөңгелек. Аха. Кейбіреулерінде зонтик шығар даже. Солай ғой деймін, иә? Почему-то маған оңай түсті, достар, қараңдар. Повезло. Повезло. Менде пока жүз... О, міне бесплатный подарок береді, қараңдар. Ақша түсші, давай. О, 40 теңге. Нормально, бесплатное вращение еще. Давай, 50 доллар. Ай, бір жизнь берді, нормально. Енді маған 60 доллар керек. Осталось 3 игрока. Ол өліп жатыр ма или ойында біткендер ма, бітіп жатқан ойыннан қалғандар ғой деймін пока. 10 секунд қалды, міне қараңдар. Бір игрок остался. Угу. Нормально. Пойдет. Игра... Ух ты, аны өлтіріп тастады ананы, қараңдар, достар. Өліп қалды анау. Мәссаған. Маған әлі 30 доллар керек ана костюмді алу үшін. Менде 7 победа пока, қараңдар. Келесі ойын қандай екен? Өзіме қызықты болып тұр. Катана. А, опять басынан басталып жатыр, қараңдар, достар. Төбелесу керек опять қазір. Ойындардың бәрі осымен біте ма не? Ну да. Короче, кеттік ал. Шайқасамыз, потасовка. Тух, тух, тух. Біреу ана жаққа мініп кеткен вообще, крыса. Ой, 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 ақырын, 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 ақырын. Міне, достар, мен джойстигім осындай шумный, если чё. Дауысы қатты шығады. Мына қызды өлтіріп тастаймын деп ойлап тұрмын ше негізі. Күшім жетсе, мына қызды да сындыруға дайынмын деп. Ой, то есть өлтіруге дайынмын. Ей, тыныш. Ей, мына қалай қол жетіп жатыр маған, алыстан тұрып қол жетіп кетіп жатыр. Базар жоқ. Тыныш, тыныш, мен қазір өліп қалуым мүмкін. Артымнан ау қуалап келе жатыр лысый. Давай, тез, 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 жүгір, жүгір, жүгір. Неше секунд қалды ойын бітуіне, қараңдаршы, ал. 30 секунд, 30 секунд шыдай тұрайын қазір пока. Ау, артымнан әлі қуалап келе жатыр еще. Ана қыз ана жерде тығылып қалған. Нормально. А, лестницамен мінгізбейді. А, міне ме? Міне ме? А, мінді, прикиньте, қараңдар. Біреу ананың үстіне мініп алған ғой вообще. Мә, адамдар масқара. Тірі қалу үшін не істемейді. Ойбай. Кеш, кеш ал, кеш ал. Все, игра окончена. Тірі қалдым зато, қараңдар, достар. 10 доллар берді, плюс 1 выиграете дейді. Короче, бір победа, менде уже 8 победа, қараңдар, достар. И 180 доллар. Пока и нормально идем. Арқан тартысу қайтып ал. Кеттік ал. Арқан тартысу. Екінші часть. Нормально. Мне даже интересно. Ой. Не істеп жатырмын? Қалай болып кетті мәссаған, қараңдар. Не, біз ұтылып отырық қой, достар. Мәссаған. Менің қасымдағы тиммейттарым вообще ойнай алмайды ау деймін ше. Жаңа алдында ойнағандар өздері ұтып келе жатты ғой менің көмегімсіз. Команда желтая, в общем. Біз желтыймыз ғой. Біз ұтылып келе жатырық еще, қараңдар. 30, 40, 40 неге? Минустамыз, в общем, санға. Ё-ма, кеттік қой біз. Ортаға тигізу қиын болды ма сонша? Ёшкин, матрешкин. Все, біз ұтылдық, в общем, достар. Да. Тиммейттарымның кесірінен мен өліп қалдым, былайша айтқанда, достар. В общем, достар, барлықтарына рахмет көргендеріне. Осылай менімен бірге ойнағыларың келсе, Discord каналына тіркеліп қойыңдар, достар. Сендерден сұрарым лайк, подписка, комментарий. Осы видеоның астына кем дегенде 10 лайк жинап кетсеңдер, достар, дальше шығарамын видео. Барлықтарына рахмет, барлықтарын жақсы көремін, достар. Жаңа жыл мерекелерің құтты болсын. Всем пока.